Жаралы көкжал. Қастер Әкизаұлы. Қылышын сүйреткен қыстың қалшылдатқан қаңтар айы. Ақ қағаздай аппақ тау түні. Айнала ақ бесікке құндақтаған баладай тып-тыныш. Үртіс неше күн бойы бір тынбай қар жауғандықтан, бар тіршілік иесі қыбырлауға шамасы келмей қиналған күйге тап болған. Тек бүгін түс ауа ғана қардың қапалақтауы басылған. Күннің ашылысына болар, күн қатты суытқан. Неше күннен бері үңгірден шыға алмай, нәр татпаған қасқырлар аш бурадай жіңішкеріп жырап алған. Үңгір үшін аштықтан тамақ іздеп қыңсылаған дауыстар басына көтереді. Көкжал қалайда бір азық табу керектігін өз міндетіндей түсініп, үңгір алдындағы тасқа шығып, алысқа көз тастады. Қуалап жүріп ұстайтын қоңыр аңның да кенеуі кеткен кез. Көкжалдың көзіне сонау етектегі қазақ ауылдары көрінді. Бағзыдан бері бұл малшылармен ауыл аралас, қой қоралас дегендей көрші отырып келеді. Әрине, көрші ақысы, тәңір ақысы, дәм-тұз алмасып тұрар хақ. Оның үстіне Құдай тағала бұларды жаратқан кезде бейне күн болса түн болатын сияқты, малшыларға қасқырды жаратпаса, малдары қайрусыз далада қаңғырып кетеді. Кең далаға дастархан жайған берекелі қазақ ауылдар кешіре көріңдер. Бүгінгі азық сіздерден болсын деп бекіді көкжал. Одан соң тау шын жаңғырта ұлыды. Мұнысы бейне сырнай тартып, соғысқа аттанған әскерлерді шепке шақырғандай, үйірлестерін шақырғаны болатын. Ашығып тұрған қасқырлар көкжалдың үнемі азық іздейтін кезде осылай істейтіндігін біліп, барлығы суырылып шықты. Оның үстіне бұл бақадүрлердің бір ретте көңілдерін қалдырмайтындығын білетін. Сондықтан бұлар азықтан дәмелі болып, алдарына майлы жұмсақ жас малдың еті елестеп, сілекейлері шұбыра түсті. Көкжал жан-жағына қарап еді, барлығы оның айтқанына көніп, айдағанына жүретін адал, қанды көйлек әскерлеріндей көрінді. Тек қана оның қолбасшылығын күтіп тұрғандай. Жырынды көкжал таудың қасат қарнын бұзып, қалғандарын соңынан ертіп, жортып кетті. Көкжал бейне қолбасыдай ат ойлап алда келеді. Көздеп көңілге түйгені қазақ ауылдары, мұны өзінен басқа ешкім білмейді. Ауылға да жақындап қалды. Ауылға сұғына кірген сайын арттағыларды үрей билей бастады. Көпшілігі тартыншақтап өзгенің қолмен от көсегендей, көкжалды жалғыз жіберіп өздері артта бағып қалды. Көкжал жері бауырлай басып қора маңына келді. Үй іші тым-тырыс. Өзіне қауіп жоқтығын сезгеннен кейін қора шетінде шөп жеп тұрған Арықтайды тамақтан ала түсті. Арықтай айғасуға шамасы келмей бір-екі рет бұлқынды да гүрс етіп құлап түсті. Көкжал әлдеқашан азу тістермен тамақтап үлгерген еді. Дыбыстан сезік алған малшы иттері шулап үрей жөнелді. Кенет күшті электр қолшам жарқ етіп, біреу жүгіріп далаға шықты. Күшті нұрға көзі шағылып, мен мұндамын деп тұрған көкжалға мылтық тарс ете түсті. Дәл сол кезде малшының күзетінің мықты екенін кеш сезген көкжал қаша жөнелді. Қуғанға батыр ауыл иттері жабылып келіп таласып жатыр. Аққардың бетін қып-қызыл қан жауып кетті. Әкеу, сонда өз серіктері қайда кетті? Мынау иттерге өзін соншалық талатқаны қалай? Сонда өзінің жау қолында қалдырып қашып кеткені болды ма? Көкжалдың бойын ашу биледі. Ашуланды да қанталап алған көзін бағанадан бері өзімен белсенді алысып келе жатқан сары төбетке қадап, атылып барып құлақтан басып, жуан мойын күшке салып қарға бір-екі рет жұмарлап еді. Қаңқылдап құтылғанына құлды құрып, екінші келместей зытып берді. Қалған иттер бата алмай үріп қала берді. Көкжал қашып келеді. Оқ көкжалдың алдыңғы аяғын жұлып кетіпті. Бағана ет қызуында байқамапты. Аяғынан қан сорғалап тоқтамай келеді. Іші бауыры езіліп кеткендей сезіліп тұр. Тоқтай қалып аяғындағы аққан қанды жалап, өз қанымен оразасын ашты. Тойымсыз дүние-ай, деді көкжал. Мен малшының тайын жәркем десем, өз құлқыным өз қаныммен азықтанғанды ар көрмейді. Әттеген-ай, осы қу құлқынның құлы болып барам. Таң жаңадан ағарып келеді. Аппақ қар бетіне кестеші, қыздың кестесінде қанды сапарынан қып-қызыл қан төгіп келеді. Бәлкім күн шыға, ауылдағы адамдар қолдарына мылтық, шоқпар, ай балтасын алып, қыран бүркіттерін қондырып алып, із қуалап келіп қалар.
Көкжалдың бойын бір түрлі үрей биледі. Мынау жасырынарға қалтқысы жоқ мидай жазықтан кесіп өтіп, тау етегіне ілінбесе, қолмен істегенін мойынмен көтермек. Асыққан сайын үш аяқтап басқан жүрісі маңдай қоймады. Қасат қарда малтап, қарғаттан басуы мұң болды. Анау тауға жетуге әлі бар. Аштықпен жарасы бойын меңдетіп барады. Тіпті ерегескендей ана тау барған сайын биіктеп, алыстап бара жатқандай сезілді. Бірге бастап келген өз серіктері әлде қашан жым-жылас кетіп қалған. Тіпті түнде жараланып, иттермен алысып жатқанда да арашаға біреуі түспеген. Әй өңкөй пайда көз, зәлімдер-ай, деді Көкжал қыстыға. Көкжалдың көзіне өзі жүр алмай бара жатқан мынау жазықтағы ессіз ерліктері елестеді. Не бір қоңыр аңдарды қуып жетіп қойдай сыпыратын, қанды аузынан бірде-бірі тірі құтылмаған. Тіпті жүйрік деген еліктерді де екі айналымға келтірмей алып соғып, ауыз тиген соң қаншықтары серіктері жетуші еді. Ай ауылым, батырым, мен сендікпін деп алды артынан еркелей құйрығын бұлаңдатып, бір-екі айналып қойып, тәтті тамаққа бас қоюшы еді. Жоқ, олар бәрін ұмытып кетті. Неткен арамза, неткен опасыз, екі бетке еттеді Көкжал ызаланып. Азудан ас, бойдан қайрат кеткенде қадірсіз болып, қолтығынан демер ешкім болмағанына күйіп жанды. Тұла бойын бір өксік запыран биледі. Бәлкім олар тау басында өзінің жараланып, ақсап келе жатқанын, соңынан қуғыншы келсе олармен айғасқанын көріп, тамаша бір кино көрмекке даярланып жатқан болар. Бейне патшаны айдаладағы айғасқа айдап, өздері ордада ойларына келген істеп жатқан алаяқ уәзірлердей тау басында тұрып тамаша көрмек. Жолдасын жолда қалдырған өңшөң арамза алаяқтар, сендер бұл түрлеріңмен бір-бірлеріңе мәңгі опа қылмайсыңдар. Кенет артынан мылтықтың өлім тілеп гүрс еткен дауыс естілді. Көкжал ойын тез жинап алды. Аттың дүбірі молайып, қиқу таяп келеді. Өз өмірін сенімсіз серіктерінің бақытын арнап, жанын да, тәнін де жаралаған Көкжал ақтық демі алдында аяқ алсын тездете түсті.